Біздің елде билікке патшаса қиын болады оған біреу жақпаса ақпараттағы ар дерем сөз бостандығы бар дерем баспасөздің аузын ешкім баспаса баспасөздің түсіп кетті беделі билік оны қолбаладай көреді сауалдарын елемей жеті күнде жебемей ұзақ созып бірақ жауап береді Болып тұр ғой жолсыздардың дегені Кесірінен халық зардап шегеді Шын ақпарды ала алмай Бес жасарлық балаңдай Экраннан ертегісін көреді Шын журналист болып еді ертеде Сөздеріне отыратын ел сене Жарып кетті біреуін Қағып кетті біреуін Шындық айтып кетті олар өлсе де Содан бері шындық ешкім тимеді Қиындады журналистің күйлері Үнсіз жүріп, нан тауып Жағымпаздыққа жан салып Баспасөзді тек қорқыныш биледі Бейтараптық баспасөздер жай қалды Тауып алып қаржы түсер қайнарды Әкімдерді мақтайтын Айтқан сөзін жаттайтын Ең тәуелді шабарманға айналды Журналистер де бас көтеріп кетпеді Бұны сезіп билік тіпті шектеді Ақшаменен майланып Қорқынышпен байланып Журналистер тіпті тұрып етпеді Шенділерге дайын сұрақ қояды Мақтауменен мадақтаулар баяғы Ананы айтса жылаған Баланы айтса құлаған Журналисті жұмысынан қуады Сұрақы заң миымызға сыймады Шенеуніктің болса пара жиғаны Параңызды таптым деп Келеді жариялатқым деп Шенеуніктен рұқсат ал деп қинады Не күтесің пара алған безбеннен Рұқсат алып жариялауға көнгенмен Қала мекен бас аман шықпай тұрып мақалаң Жаның шығып кететін шығар кеудеңнен Журналист жүрсе ақ орданы жағалап Шенділерде сұхбат берет алалап Тәуелсіз баққа жауындай Тәуелді баққа жалындай Көлге сұрғып сұхбат берет ғаламат Бұл айтқаным баспасөздің бір беті Тәуелсіз бақ емес елдің күндесі Бақ болған соң бәрінің Келгенінше әлінің Елге ақпар тарату ғой міндеті Баспасөз деген ғаламның үлкен күші Оңалыс екен тәуелденбей ендісі Журналист жазса қорықпай Ол дегенің толықтай Демократиялық елдің басқы белгісі Баспасөзбен талай шындық ашылар Билік әлі журналистке бас ұрар Ақпаратты алуға Елге айтып жазуға Журналистің толықтай қақы бар Журналистер енді жалған жазбасын Ақшағы еріп ақпаратта азбасын Медиадағы сөз бостандық Көтеріліп көп қарғып Рейтингте соңғы болып қалмасын Медиадағы сөз бостандық Көтеріліп көп қарғып Рейтингте соңғы болып қалмасын